Бүгін сіздермен шолуйтын темамыз өз-өзіне төмен баға беру. Доктор Хабердің пікірінше, инсан өз-өзіне төмен баға берген уақытта инсанда бір қанша кеселіктер келіп шығады екен. Хам инсан өз-өзіне төмен баға берген уақытында өз өміріне өзі кесент етеді екен. Хәмме тезлесіп кетті, мен болсам арқада қалдым. Хәмменің машқаласы көп, менің машқалам да одан да көп. Хәмменің көп машқаласы аңса шешіледі, ал менің машқалам болса қиын шешіледі. Маған ақ бола берді ғой осындай зат. Ал пәленшенің өмірі жақсы, менің өмірім болса бұлай. Пәленшенің қызы жақсы, менің қызларым болса бұлай. Деген сезер, ямаса ойлар ішімізден, қиялымыздан өтеді. Бұл өз-өзімізге төмен баға беру деп айтылады. Бұл ойларды ойлау арқылы біз өз өмірімізден мазмұнды кетіреміз. Бұл ақыбетте қалқансыман бездің кеселіклерінің алды басыланады. Менің зобым қысты дейді. Білсеңдер, бұл инсанлар әрдайым өзін басқа инсанлармен салыстырып жүретін инсанлар болады. Егер қалқансыман безіңіздің оң тарапы ауыратығын болса, хәмме тезлесіп кетті, ал мен болса арқада қалдым деген пікірдің сізде мұдамы айланып жүр. Егер қалқансыман безіңіздің шеп тарапы сізді ауырып, көп сізді қинайтығын болса, ол уақытта менің машқалам таусылмады ғой, басқалардың машқаласы таусылады, бір маған ақ бола берді ғой сонша машқала деген ойдың сізде айланып жүруі. Қалқансыман бездің ауруы кейін ала инсанда көре алмаушылық деген ойдың айланып жүруіне себепші болады. Сіздің көз нұсқаңыз һәм бармақ нұсқаңыз қайталанбас, ешқашан тәкрарланбас. Сізді мен дүнияда бір дана қылып жаратқанмын деп Алла Құран кәрімде солай мархамат етеді. Бізге көре алмаушылық тұйғысының керегі жоқ. Басқалар тезлесіп кетті, ал мен болса әстен қалдым. Я болмаса басқалардың машқаласы көп, менің машқалам оға да көп. Олардікі аңса шешіледі, менікі болса қиын шешіледі деген пікірлердің сізде пікірленіп жүруі надұрыс. Біз бұл пікірлерді айландырады екен, біз бір қанша күнәларға жол қоямыз. Өз өмірімізден мазмұнды кетіреміз. Хәттеки перзентлерімізбенен, үйдегі өмірлік жолдасымызбенен де сөйлесе алмаймыз. Соның үшін қалқансыман безіңіздің жақсы нормада істеуін қалесеңіз, өзлеріңізден бұл ойларды шығарып тастауға әрекет етіңіз. Өзіңіздің бір дана тәкрарланбас екеніңізге мән беріңіз.